Ның шарапаты. Ыбырайым пайғамбар Тұран даласында 30 жыл ғұмыр кешті. Малының көбейгені сонша ырысы тасып сайын далаға симай кетті. Малына не қасқыр тимеді, не ұры келмеді. Өткен-кеткен адамды қонақ етіп, мал атап, алдына бір үйір жылқы салып берсе де өрісі тарылмады. Көбейген үстіне көбейе берді. Қой егізден туғанда оны таратып тауса алмады. Малының көбейгені пайғамбар үшін уайым болды. Бірде ол Құдайға жалынып: «Уа жаратқан ием, өзімді бай еттің, төрт түлігімді сай еттің, алмақтың да салмағы бар» деген. Мыңғырған малдың сұрауы қиын бола ма деп қорқамын. Артығын қайтып ал, мен азға қанағат қылайын деді екі көзінен жас парлап. Тәңірісі оған: «Ей Ыбырайым, берекем қашып малым сарқылсын десең, бұдан былай нанды отырып емес, аттың үстінде же. Нанның қиқымы шашылып жерге түссін. Нан рәсуа болса, берекең кетеді. Мен ырысты нанның қиқымына, қадыр түні түндердің ішіне, қызырды қариялардың арасына жасырдым. Сен ас жегенде бір түйірінде жерге түсірмей, етегіңмен жинап аласың. Сондықтан саған береке дарып, дәулет таусылмай келе береді» деді. Ыбырайым: «Уа Тәңірім, нанның қиқымын қалайша жерге тастаймын, обалынан қорқамын» деді. «Ендеше малың көбейгені көбейген, ырысың азаймайды» деді Жаппархақ. Ыбырайым әр ойланып, бер ойланып, нанның қиқымын жерге тастады. Бірақ тастауын тастағанымен жүрегі сыздап, мазасыз күй кешіп, нан қиқымын жерден аларын не алмасын білмей қатты қиналды. Әрі-сәріге түсіп тұрғанда кеш батып кетті. Ыбырайым нан қиқымын аламын деп шешті. Бірақ қараңғы түнек көзді байлады. Жерден еш нәрсе көре алмады. Ол қатты қобалжып тұрды да жерден тастарды әкеліп, нанның қиқымы түскен жерді қоршай бастады. Белгі ретінде таяғын ұрып үйіне қайтты. Бірақ түнімен дөңбекшіп ұйықтай алмады. Нанның қиқымы қабырғасына батқандай әсерде болды. Құдды бір қарғап жатқандай, оның обалына қалғандай жайсыз күйге бөленді. Таң атып жарық қылаң бергенде атына мініп кешегі нан қиқымы түскен жерге қайта келді. Таспен қоршалған жерді әрі ақтарып, бері ақтарып, әрең дегенде тапты. «Бісміллә» деді де аузына салып жеп қойды. Бірақ мал қарасының көбейгені сары уайымға салды. Бір күні үйіне 4 дәруіш сау етіп кіріп келді. Ыбырайым оларды көріп қуанып кетті. Төртеуін төрге шығарып қойға бата сұрап ет салды. Ет пісемін дегенше жөн сұрасып сұхбат құрып отырды. «Жол болсын, қайдан жүрген жансыңдар?» деп сұрады пайғамбар. «Біз Алланың дидарын талап қылған дәруішпіз. Дүние сөзін сөйлемейміз. Аллаға зікір айтып, оның есімдерін ұлықтаймыз» деді қонақтардың бірі. «Алланы мен де зікір етемін, бірақ сендер қайтып мақтап пәктейсіңдер» деп сұрады. 4 дәруіш тізе қосып әдеппен тізіліп отырды да Аллаға зікір айта бастады. Ыбырайым мына зікірді естігенде әуені мен сөзіне елтіп, есінен танып мас болды. Есін жинап: «Тағы айтыңдаршы» деді. «Ақысын төлесең айтамыз» деді дәруіштер. «Не сұрайсыңдар? Жылқыңның бәрін бер». «Болсын» деді Ыбырайым. Дәруіштер тағы да әсем әуенге салып әлгі зікірін қайталады. «Жүрегімнің түбінен бал ағызды. Не деген тәтті үн, тағы да айтыңдар» деді пайғамбар. «Түйеңнің бәрін аламыз» деді. «Келістік, маған десең бүкіл түйені айдап әкетіңдер». Дәруіштер зікірді тағы да қайталап айтты. Ыбырайым шараптың қызуына мас болған адамша көзін жұмып тамсана тыңдады. Сосын «Тағы айтыңдар» деп қолқалады. Дәруіштер жайылып жүрген барлық қой ешкісін сұрады. Ыбырайым және келісті. Дәруіштер зікірді тағы айтып берді. Пайғамбар әуеннің шөліне қанбай қалып тағы да қолға салды. Осылайша оның барлық малын сыпырып алды. Ең соңында таз итінің күміспен күптелген қымбат қарғы бауына шейін шешіп алды. Ыбырайым бір сәтте қу тақыр кедейге айналды. «Әттең тағы мал-мүлкім болғанда зікірді тоқтатпай айтқыза берер едім» деді аһ ұрып. Сол сәтте 4 дәруіш 4 мұқарап періштеге айналып шыға келді. Олар: «Уа Ыбырайым, Тәңірі тағала үнемі менің халиолламнан артық жомарт жан жоқ деп мақтанатын. Біз соны көрейік, сынайық деп келіп едік. Сен расымен Құдай жолында ештеңе аямайтын сақи екенсің. Малың да өзіңе, дүниең де өзіңе. Сынақтан сүрінбей өттің.
ал енді қош сау бол дей беріп еді, пайғамбар оларды ұстап алып жібермей қойды. Айтылған сөз, атылған оқ адырнаға қайта салынбас. Мен бір сөзді адаммын, ертең ел-жұрттың арасына өсек тарайды. Ыбырайым малын Құдай жолына атап алып, артынан қайтып алыпты деген сөз менің сүйегіме таңба. Малымды сендерге атадым ба, алып кетіңдер деді. Періштелер оқиғаны бұлай өрбейді деп ойламаса керек. Әй Ыбырайым, біз періштеміз ғой, тұрағымыз көкте, мал-мүлікті не істейміз деді күмілжіп. Ыбырайым: емен ағаштың иілгені сынғаны, жігіттің екі сөйлегені өлгені деген. Атаған малымды кері алмаймын, не істесеңдер де өздерің білесіңдер. Малды көкке әкетесіңдер ме, пешке жаясыңдар ма, онда шаруам жоқ деді. Періштелер бір-біріне қарап қатты састы. Ыбырайым да беріспей тұрып алды. Сол сәтте Тәңірі тағаладан әуез келіп: әй Ыбырайым, періштелерді жайына жібер, олар менің рұқсатыммен жерге түсті. Сені сынауға рұқсатты мен бердім деді. Сосын періштелерге: сендерге Ыбырайымнан асқан жомарт жоқ деп ескерттім, сынап көрейік деп қиылып қоймадыңдар. Тығырыққа тіреліп жол таба алмай қиналдыңдар деді сөгіп. Періштелер сол сәтте жап-жарық болып жанды да жоқ болып кетті. Тәңірі тағала Ыбырайымға: әй досым, мына малдың бәрін менің жолыма атадың ба деді. Пайғамбар: сөзім жоқ деді. Ендеше малдың бәрін базарға апарып сат, түскен ақшасын ал да Меккеге барып қағбаны қайта тұрғыз. Қабырғасы желдің өтінде, күннің астында тұра беріп әбден тозды деген екен. Жалғасы келесі шығарылымда.